агломерация. Бірыңғай қала құрылысын жоспарлау, бірыңғай көлік моделін қалыптастыру, бір деңгейдегі бюджеттердің өзара іс-қимылы және мегаполис әкімдерінің сыртқы нарықтан қарыз алуына рұқсат беру. Еліміздегі 3 мегаполистің тыныс-тіршілігі ендігіде осылай дамымақ. Армысыздар, мен Гүлзия Нақыпқызы эфирде қоғамның күн тәртібіндегі ең өзекті деген мәселені талдап таразылайтын депутаттық сауал бағдарламасының кезекті шығарылымы. Сонымен парламент мәжілісінің жалпы отырысында Мәди Ахметов бастаған бір топ депутат елордаға іргелес елді мекендердің әлеуметтік инженерлік инфрақұрылымын дамыту мәселелерін көтеріп премьер-министрдің атына сауал жолдады. Мәди Ахметовтың мәлімдеуінше, үкімет соңғы 10 жыл бойы елорда маңындағы ауылдардың мәселесін шешеміз деп сылдыр сөз құрғақ уәдесін беріп келеді. Мысалы, 2013 және 2017 жылдары Астана агломерациясын өңіраралық дамытудың жоспары мен схемасы бекітіліп, іргелес елді мекендердің әлеуметтік инженерлік инфрақұрылымын дамыту, сондай-ақ 120 мыңнан астам тұрғыны бар Ақмола облысына қарасты 3 ауданның тыныс-тіршілігін жақсарту көзделген еді. Қабылданған жоспарды орындаймыз деп жүріп, 5 үкімет басшысы ауысқанымен айтарлықтай нәтиже болмады. Өкінішке орай барлығы қағаз бетінде қалды, дейді депутат. 2019 жылы мемлекет басшысы жылдар бойы бір әкімнен келесі әкімге мұра болып қалған мәселені шешуге бағытталған атқарушы биліктің мардымсыз әрекеттерін сынға алып, Елорда және Ақмола облысының әкімдеріне жақын маңдағы елді мекендерді дамыту жөніндегі жоспарларын сәйкестендіруді тапсырған болатын. Әйтсе де, президент берген тапсырмаға 3 жыл өткеніне қарамастан, екі әкімдік тарапынан нақты шаралар қабылданған жоқ. Бұған мен Астана маңындағы Қараөткел, Қаражар және Тайтөбе ауылдарына барған кезде көз жеткіздім. Облыс пен Елорда арасындағы ауылдар жапанда қалғандай. Елімізде 3 агломерация бар. Олар Шымкент, Астана және Алматы қалаларын қамтиды. Ұлттық статистика бюросының мәліметі бойынша, аталған мегаполистерде қалалық халықтың 38,5%, ал жалпы халықтың 23% тұрады. Яғни елдегі жалпы халықтың 1/4 бөлігі осы 3 қалада шоғырланған. Демек, бұл шаһарларда халық өте тығыз тұрады. Қазіргі уақытта елдің агломерацияларында орталық қала мен оған іргелес аудандар арасында экономикалық дамуда, қаржылық және адами әлеуеттерде белгілі бір теңсіздіктер бар. Теңсіздіктердің пайда болуына ықпал ететін негізгі фактор ірі қалалар мен оларға іргелес аумақтарда халық санының бақылаусыз өсуі болып табылады. Үкімет сағатында ұлттық экономика министрі баяндағандай, ірі қалаларда халық саны мен жер аумағының өсуі бірқатар проблемалар туындатып отыр екен. Олар инфрақұрылымның жетіспеуі, жоспарсыз жобалар, соның салдарынан қаланың шет аймақтарында жөн жосықсыз салынып жатқан құрылыс аумақтары, ыңғайлы көлік жүйесінің болмауы және әлеуметтік нысандардың тапшылығы. Аумақтардың үйлестірілмеген дамуының негізгі себептерінің бірі агломерациялардың дамуының реттейтін нормативтік құқықтық базасының болмауы болып табылады. Осыған орай орталық қала мен оның маңындағы аймақ арасындағы функцияларды заңнамалық тұрғыдан бөлу қажеттілігі туындап отыр. Бір айта кететін жайт, әлемде Ұлыбритания, Франция және Қытай сияқты унитарлық мемлекеттерде де, АҚШ, Канада, Германия, Испания және Италия сияқты федеративті мемлекеттерде қалалық агломерациялардың дамуының реттейтін арнайы заңдар бар. Соңғы 10 жылда Астана қаласының халқы 59%-ға, Алматыда 37%-ға, ал Шымкент қаласында 67%-ға өскен. Оған қоса қалалардың аумақтары да едәуір ұлғайды. Мысалы, Астана Елорда болғалы жер аумағы жағынан 3 есе, Алматы қаласының аумағы соңғы 10 жылда 2,5 есе, ал Шымкенттің аумағы 3,5 есе өсіпті. Яғни ол дегеніміз не? Яғни осы 2015 жылы Алматы қаласының жаңа Наурызбай ауданының пайда болуы, Шымкент қаласында бұрынғы оңтүстік Қазақстан облысының Сайрам ауданның бір бөлігі кіруі, тағы да басқа да ауылдық елді мекендердің кіруі, бұл елді мекендерде таза халық өмір сүру сипаты жоқ. Яғни шет аймақтарда халқымыз жекеменшік үйде тұрады, құс, жан жануар деген сияқты үй жануарларын қолданыста ұстайды. Яғни бұл ауыл шаруашылық жүргізудің
bir belgileri bolıp tabılat. Al klasikal kala ugumunda, urbanizasiyada onday prosesler jürmeu kerek. Sayram ауданы облысыбыздагы үлкен аудандардын бири. Ауданда 220 мыңдан астам халк шоғурланган 11 элди мекенде. Энди бизде мына калаанын эң жакын турган аудандардын бирибиз. Ауданнын бираз азаматтары осы калага барып жумуш менен камтамасыз этип, одан бөлөк калааны эт менен, сүт менен, көкөнүс, башка да ауыл чоорашылык өнүмдөрү менен камтамасыз этеди. Ірі қалалардың жанындағы елді мекендерге халықтың көптеп қоныс аударуы ең алдымен инфрақұрылымдарға жүктемен арттырады. Тағы бір проблема – ондағы халықтың нақты санын дөп басып айту қиын. Шамамен тұрғындардың 10-15% еш жерде тіркеуде жоқ. Кейбірі қалада ресми тіркелген, соның салдарынан жарық, су, дәрігерлік мекемелер балабақшалар мен мектептердің нақты сұранысын есептеп шығару қиындық тудырып отыр. Нәтижесінде автобус жетіспейді, емханаларда ұзын сонар кезек, балабақшада орын тапшы, ал оқушылар 2-3 ауысыммен оқып жүр. Мегаполистерге қарай ағылған көші-қон үдерісі қарқынды жүруде. Мысалы, Астанада Қосшы, Қараөткел, Қоянды, Талапкер секілді іргелес ауылдардан күнделікті қатынап жұмыс істейтіндер де, білім алушылар да көп. Алматы мен Шымкентте де солай. Оған қалаға келіп кетуші қонақтарды қосыңыз. Енді қала аумағындағы елді мекендерді дамытуға заң аясында нақты ұсыныстар енгізіп, осы қала аумағындағы елді мекендердің өмір сүру дәрежесін көтеру қажет деп ойлаймын. Сол үшін біз осы заң аясында реттелу қажет. Осыған үкімет жағынан, парламент жағынан тиісті ұсыныстар енгізіп, осы елді мекендер дамыту қажет. Енді ең үлкен мәселе, мысалы, біздің ауданның 20-30% Шымкент қаласында жұмыс істегеннен кейін, мынау жол жүйесі өте тығыз, тұрақты түрде пробкалар болады, жол тепкілісі. Жолдарды кеңейтіп, қоғамдық көлік санын арттырумен мәселе шешіле қоймайтын сыңайлы. Мәселенің екінші ұшы бар екен. Қалада көлік ағыны көбеген сайын, шаһардың өкпесі тарылатыны белгілі. Бұл тағы да мегаполистердің бас ауруы. Ірі өнеркәсіп орындары шоғырланбаса да, нөпір көліктен шығатын улы қалдықтар ауаны ластап жатыр. Экология бүлініп, қоршаған орта құрылуда. Экологиялық мәселелерден бір бөлек, мына жерде твердые бытовые отходы дейміз, яғни мусордың көп деңгейде болуы. Бізде мусорды қайта өңдеудің зауыттарының жоқтың қасы. Бұның өзі тағы да сайып келген кезде экологиялық мәселелерге алып келеді. Сонымен қатар мамандардың мәліметінше 3 мегаполисте полиэтикалық өңірлер деп саналады. Яғни, ол жерлерде әртүрлі ұлттар мен ұлыс өкілдері өмір сүреді. Демек, алда-жалда этникалық түсініспеушіліктер туындауы ықтимал. Оны да ескерген жөн. Одан бөлек дәл осы ірі қалалардың айналасында рұқсатсыз құрылыс қаптап барады. Халық санағын жүргізген мамандар дәл осы жерлерде нақты қанша халық тұратынын және олардың құрамы мен әлеуметтік тұрмыстық жағдайын тап басып анықтап айта алмаған. Бірақ көбісі қоңыртөбел тіршілік кешуде. Бірақ енді осы кезде міне жағдай төмен. Адамдар қалалардың маңында түрлі дачаларда жалпы қоныстануға қолайсыз қоныстануға болмайтын жерлерде өмір сүріп жатыр. Бұл көбінде әлеуметтік деңгей төмен, өкінішке орай көп балалы отбасылар болып отыр. Бұл енді ауылда жағдайдың болмауы себебінен қаладан жаңа өмірді іздеуге, қалада жақсы өмірді іздеуге талпынған біздің азаматтарымыздың бір өмірін өзгертуге деген арманмен келген адамдарымыз болып отыр. Мәжіліс депутаттарының үкіметке депутаттық сауал жолдап, дабыл қағуына осындай күрделі мәселелер түрткі болыпты. Халықтың ең өзекті деген мәселелерін шешпесек, онда қабылданған жоспарлардың, схемалар мен стратегиялардың түкке де қажеті жоқ деген депутаттар
Астана мен Ақмола облысының әкімдеріне қазіргі таңда Сенат қабырғасында жатқан агломерацияларды дамыту туралы заңның қабылдануын күтпей, тізесі шыққан проблемаларды шешу бойынша нақты шаралар қабылдауды және өз жоспарларын қайта қарауды сұрап отыр. Жалпы агломерация, Астана маңындағы іргелес жатқан ауылдардың мәселесі жабулы қазан күйінде қалдыруға болмайды. Ол жылдан жылға өрши береді, жылдан жылға халықтың саны көбейе береді, жылдан жылға инфраструктура мәселесі, жаңағы интернет мәселесі, заңсыз қоқыс полигондарының мәселесі, мына мектептің жетіспеушілігі, әлі күнге дейін көмір жағып отыруы, әлі күнге дейін жолдың дұрыс түспеуі, осының барлығы мәселе болып туындай береді. Ауыл аймақтардағы ағайынның әлеуметтік тұрмыстық мәселесін мемлекет басшысы бірнеше мәрте биік мінберлерде көтерген болатын. Президент былтырғы 42-дегі жолдауында урбанизация мәселесін ушықтырмауды тапсырды. Казахстан находится в русле устойчивой тенденции на урбанизацию. Казахстан орнықты урбанизация үрдісімен келе жатыр. Тұрғындар саны миллионнан асатын қалалар еліміздің жаһандық бәсекелік қабілетінің тірегі. Ал облыс орталықтары өз өңірлері өсімінің өзегі болуы тиіс. Сондықтан агломерацияны дамыту туралы заңмен қалалардың кешенді құрылысының жаңа стандартын әзірлеу керек. Адамдар инфрақұрылымға қағидатының сақталуы айрықша маңызды. Болашағы бар ауылдарды дамытуға баса назар аудару керек. Басты мақсат олардың өңірлік стандарттар жүйесіне сай болуын қамтамасыз ету. Бұл ұстанымдар аумақтық даму жоспарында бекітілуі тиіс. Сонымен президент үкіметке агломерацияларды дамыту туралы заңды әзірлеуді тапсырды. Құжатқа тікелей жауапты ұлттық экономика министрлігінің мәлімдеуінше, заң жобасы көп ұзамай қабылданады. Ол ірі қалалардың тынысын ашып, іргелес елді мекен тұрғындарының тұрмыс тіршілігін жақсартуға сеп болады. Осы орайда агломерацияларды айқындаудың негізгі критерийлері ретінде мыналар танылады. Орталық қаланың әкімшілік мәртебесі, демографиялық сыйымдылық, логистикалық әлеует, экономикалық әлеует. Заң жобасы қабылданғаннан кейін осы өлшем шарттарға сәйкес агломерациялар ретінде Алматы, Астана, Шымкент және мүмкін тағы басқа облыс орталықтары да айқындалатын болады. Енді агломерация заңнамасы аясында қала аумағындағы елді мекендерді қаламен бірдей дамытуға жұмыс жүргізіп жатырмыз. Сондықтан өмір сүру дәрежесіні, деңгейіні де қалаға жақын қып дамытып жатырмыз. Ауыз суды 24 сағат беру, газ, жол, жарықтандыру, кәріз жүйелерін дамытуға қазір бағдарлама істелініп жатыр. Ал енді дәстүрімізге сай бағдарлама соңында депутаттық сауалымызға қайта оралайық. Премьер-министр Әлихан Смайылов жолдаған жазбаша жауапта жалпы іргелес елді мекендерді дамыту үкіметтің тұрақты бақылауында делінген. Сондай-ақ ресми жауапта министрлер кабинеті облыстардың әкімдерімен бірлесіп, қала маңындағы елді мекен тұрғындарының өмір сүру сапасын жақсартуға және қолайлы жағдайлар жасауға бағытталған іс-шараларды тұрақты негізде іске асыруда деп жазылыпты. Депутаттық сауал жолдағаннан кейін жауабымды алып үлгердім. Бірақ өкінішке орай жауап біздің көңілімізден шыққан жоқ. Оны ашығын айту керек. Сонымен қатар мына Елорда әкімдігі мен облыстың әкімдігіне осы бойынша нақты шаралар қабылдау керектігін айтқан болатынбыз. Ал енді өздеріңізге танысқан шығарсыздар, мына сайтта да тұр жауап. Салағұлаш үш бетке берілген жауап, бірақ ішінен іліп алар нақты бір сұрақтың жауабын көрген жоқпыз. Былайша айтқан кезде әкімдіктерден жинастырылған, құрастырылған есебін алып отырмыз жазбаша түрдегі. Біз бұл бойынша қайтадан үкіметке қазір жазбаша түрде өзіміздің жауаппен келіспейтіндігімізді жеткізетін боламыз. Жалпы мәселен бар осыған кеп тіреледі. Міне, өздеріңіз көріп байқағандай депутаттық сауал осылай жұмыс істейді. Сіз, яғни сайлаушы, өзіңізді толғандырып жүрген елдік маңызы бар мәселені депутатқа жолдау арқылы халық үнін билікке жеткізуге мүмкіндік аласыз. Сондықтан, қоғамды толғандырған сауалдан сіз де сырт қалмаңыз ағайын. Ал бағдарламамыздың бұған дейінгі шығарылымдарын Хабар 24 телеарнасының сайтынан таба аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.